Төлебе ауданына қарасты Әңгірата ауылында ауқымды көкпар ойыны өтті. Дүбірлі дода осы өңірдің тумасы Досымхан Омаровтың бастамасымен қолға алынған. Ұлттық спорттың төресі саналатын көкпарды өткізудегі мақсат елдің батасын алып білекті шабандоздарға қолдау білдіру болып отыр. Тұғырлы Төлебе төрінде өткен ұлттық ойын туралы әріптесім баяндасын. Көкпар қазақтың қанына сіңген қасиеті, дәстүрлі ұлттық ойыны. Көкпар жігіттердің жігерін, төзімділігін, батылдығы мен ептілігін, ат үстінде мығым отыруын қалыптастырады. Сонымен қатар, аттың қалай бапталып үйретілетінін, жүйріктігін де сынайтын спорт түрі. Бүгінде Әңгірата ауылында өткізілген осындай дүбірлі дода алдымен ақ дастархан төрінен бастау алды. Бата менен ел көгереді деген аталы сөздің айнасы ретінде қасиетті түрде қазыналы қарттар батасын беріп, бастамашы болған Досымхан Омаровтың әрбір ісіне береке тіледі. Кеме қалған ауылдық округының Әңгірата елді мекенінде Омаралы атаның ұрпақтары, үлкен баласы Сәкен, немересі Досымхан бүгін үлкен ұлттық қазақтың атадан келе жатқан көкпар деген тамашасын берейін деп жатыр. Сол көкпарға жаңағы атаның 100 жылдығы, жаңағы анасының өзінің жаңағы 68-ге келген немерелерінің сүндеттерінің тойына қуанышына үлкен ат жарыс көкпар бәйгесін беріп, мына халыққа үлкен тамаша көрсетіп атыр. Кезінде Омаралы ата мынау Әңгірата елді мекенінде кеше кеңес өкіметінің уағында ұйымдастырушы бригадир ағегістің бригадир болып істеген адам, өте еңбекқор, еңбек сүйгіш, осы халықтың барлығын еңбекке жұмылдырып сондай бір жақсы үлгі көрсеткен азаматтың бірі еді. Міне сол кісінің ұрпақтары бүгінгі күні үлкен ат спортының мына көкпар түрін беріп халыққа үлкен тамаша көрсетіп отыр. Қарағым Сәкен, қарағым Досымхан, мына беріп отқан көкпарларың құтты болсын айналайын. Мынау шаңырақтарыңа ұл балдар көбірек бола берсін, тойларың тойғыласын. Алла тағала мал бастарыңа, жан басыңа, жәния от бастарыңа құт береке берсін. Иншалла тойларың тойғыласып жақсылық болсын. Бұл спорт деген нәрсе өте жақсы ғой. Әсіресе мынау қазақтың жас кәдімгі өсіп келе жатқан жас жігіттерін мына атқа баулу, ата бабамыздың бұрынғы салтын жоқтатпай, сол салтын ары қарай дамыту өте бір үлкенді қасиетті жаңағы ұйымдастырылған тірлік деп ойлаймыз. Сол үшін қарағым Сәкен, тойың тойғыласын, Құда қаласа тойдан кенде қылмасын. Мынау көпшілікке беріп атқан тойың өте жақсы деп өзім ойлаймын. Бата ғасырдан ғасырға жалғасып, атадан ұрпаққа мирас болып келе жатқан салт дәстүріміздің бірі. Оның ішінде ең асылы көңілдің сәнін келтіріп, өмірдің мәнін ұғындыратын рухани құндылығымыз деп айтсақ еш қателеспейміз. Міне, бүгінде осы елдің ұлы көп тілеуі көл нақыл сөзін жанына серік етіп, аталы дәстүрдің ауқымды өтуіне сеп болды. Мына біздің көкпар беріп атқан баламыз Сәкен ұлы Досымхан деген бала, бұл өте өзіміздің ауылға біл берді. Өзі кәсіпкер, қызмет істейтін бала, елге, халыққа жан ашитын, елге көп жәрдем беріп атқан. Мынау мешітімізге жәрдем беріп атыр, жолға жәрдем беріп атыр, ауылымызда стадион салайын деп жатырмыз, оған да ақшалай жәрдем беріп атыр. Өте бір ел үшін, халық үшін жаратылған бала. Ел десе, халық десе, ішіп атқан тамағын қойып жүгіріп сұратын баланың біреуі. Мынау тойы құтты болсын, тойы тойғыласын, Құда қаласа. Мынау ат сүрінбей бала құламай, мына той жақсы өтсін, елге, халыққа қызмет істей берсін, өркені өсе берсін. Осы ел деп еңіреп жүрген баланың біреуі Досымхан айналайын. Мынау әкесі де елге қызмет істеген, өте бауырмал, халыққа, елге жаңағы сүйіспеншілігі өте жоғары жігіт. Әкесі Омыралы деген кісі осы ауылымыздан неше жыл бригадир болған. Оның ағасы Иманал деген кісі аты шулы үлкен шабандоз болған. Міне сол кісілердің жолын қуып мынау айналайын Досымхан елге, халыққа бір қуанышқа той беріп жатыр бала шағасының амандығына. Той құтты болсын айналайын. Мынау өркенің өсе берсін, елге, халыққа қызмет істей бер, қызметің жана берсін. Ұлттық спорт түрі қазақтың рухани байлығы деген Досымхан Омаровтың сөзінше, көкпар берудегі басты мақсат ата баба рухына тағзым етіп, ұлттық ойынның жаңғыруына себепкер болу. Бұл ретте әкесінің 66 жас мерейтойы да арқау болып отыр екен. Міне, осындай игі істің себепкері болған ол жүректі шабандоздардың көбеюіне ниет білдірді. Көптен бері елді жинап, көпті жинап,
елдин батасын алайын деп мынау ата бабаларды эске алып әкем алпыста толуп жатыр жүз жасасын деген ниетпен марқұм анамды эске алып және де артымнан ерген үш ұлым мынау өздеріңіз сияқты ат ұстап ат жалын тартып мінсін деген беріп жатқан ниетіміз еді. Бәріңізге осындай көкпар жұғысты болсын, той беріңіздер, ат сүрінбей жігіт құламай аман есен шауып аман есен үйлеріңізге жете беріңіздер. Мына балам еттеніп қазіргі бата алу көкпарын құда қаласа берейін деп жатыр. Құда қаласа алла бұйыртып жақсы мына шабандоздарымыз палуандарымыз жақсы шаба берсін. Құда қаласа аттары сүрінбей өздеріне Құдай күш қуат берсін. Келіп жатқан шабандозға Құдай алла тағала өмір беріп соларға күш қуат берсін. Осы келген бәріне жұғысты бола берсін. Көкпар мына қазір біздің қазақы осы көкпар деген ата дәстүріміз қазір қолға алып қазір көкпар беріп мына әкеміз менің әкем Досман балам атасы соларды еске алып солар көкпар беріп ниеті қабыл болсын Құдай қаласа. Одан кейін балдарым немерелерім сүндетті несі Құдай қаласа балдарым үлкен азамат болсын. Только біздің Досман емес осы халықтың елдің азаматы болсын. Құдай қаласа солар бізді осы әкесін шешесін осы мені апасын бәрін қуантып жүре берсін осы немерелеріміз. Еліміз тыныш халқымыз аман болсын. Бәрі осы істеп жатқан тірліктер осы халықтың мына тыныштықтың арқасы ғой. Құдай елімізде иншалла тыныштық бола берсін. Қуанышты бөліссең көбейеді. Бүгінде бүтін бір әулеттің қуанышын бөлісуге келген ел ағалары ат пен шабандоз сыналатын ойын түрінің тартыс өтіп жатқанын тілге тиек етті. Мына Төле би ауданы Кембе қалған ауыл округіне қарасты Қазұрттың етегінде Әңгірата елді мекеніне қарасты жерде мына үлкен азаматтар көкпар беріп жатыр. Көріп отырсыздар. Бұл көкпарға түгел ауданымыздың түкпір-түкпірінен келіп, басқа жақтан да ұзақтан келіп жатқан азаматтар бар. Құдай қаласа мына үлкен спорттың бір үлкен жақсы түрі ғой бұл деген. Енді қазір осы Құдай қаласа тамашалауға отырмыз. Бұл енді көкпар беріп жатқан жігіттің өзі кәсіпкер азамат. Келін мектепте мұғалім, ал оның әкесі Сәкен деген, Сәкен Сері деген бір азамат бар. Ол кісі зейнеткер, әкесінің қолында, сол енді бір немерелеріне осы үлкен әруақтарға арнап бір үлкен көкпар жасап бір той беріп жатыр. Бұл енді бастама өте жақсы. Қазір мынау көктемгі жұмыс басталмай тұрып, Құдай қаласа осы мынау ақпан айында өткізіп алайық деген бір ниеті бар. Осыны жақсы өткізуге атсалысамыз деп келіп жатқан азаматтарға Құдай қаласа жолдары болсын. Төле би ауданында өткен көкпар ойынына жиналған елдің де қарасы қалың болды. Көнекөз қариялар ұлттық құндылықтарымызды насихаттап, жастар арасында достық пен бірлікті нығайту мақсатында көкпар ойынының шығуы мен даму тарихы жайында жастарға ғибратты әңгімелерін айтты. Көкпар соңында салым салған шабандоздармен қатар ойын барысында ептілігімен көзге түсіп, көпшіліктің ықыласына бөленген құрыш білекті жігіттер арнайы марапаттар мен қаржылай сыйлықтарға ие болды. Нұрқанат Жарылқап, Ақжол Рахманқұл, Айғақ қоғамдық телеарнасы.